Ал енді ассалаумағалейкум, құрметті достар, бауырлар. Бүгін міне қазақ еліне, Алматы қаласына, сонау Қарақалпақстан Республикасынан, Нүкіс қаласынан біздің Өзбекстан және Қарақалпақстан Республикасының өнер қайраткері Мақсат Өтемұратов қонаққа келді концертке. Мәке, қош келдіңіз. Рахмет. Әрдайым қазақ еліне осылай қуанышпен, қазақтың халқына тек ән сыйлап жүріңіз. Рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Енді осы қазақ елінің атынан, барша біздің қазақтардың атынан осындай бауырымызға шапан жауып жатыр. Енді шапан жабатын Әбекең. Ап, бәрекелді. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Таза өзіңіздің размеріңіз екен. Рахмет. Аман Алла болыңыз. сыйласын. Тек қана келсеңіз той деп қуанышқа, тек осындай жақсылыққа келіңіз. Рахмет. Аман болыңыз, елге сәлем айтыңыз. Сау болың, саламат болың, әзиздер. Әзири бабаларымыздың достығын давам еттіреміз. Құда қалесе, бір-бірімізге барып, бір-бірімізге келіп жүретін ақиқи достар болайық. Сау болың, саламат болың. Рахмет, Алла сыйласын.